Ал Қызылорда өңірінде 6 мыңдай волонтер бар. Олар жыл сайын жүздеген түрлі игі іс-шараға атсалысады. Соның ішінде құтқару, іздестіру жұмыстарына да жәрдемдесетіндер аз емес. Сыр өңірінде төтенше жағдай кезінде жұмылуға әзір еріктілерді енді арнайы мамандар даярлайтын болады. Нұрлан Жақыпбеков толықтырады. Табиғатқа шығып, жол таппай адасып жататындар аз емес. Көбінің көлігісіна да жанар жағармайы таусылады. Тізе берсең түрлі себеп бар. Байланыс жоқ жерде іс-түссіз кететіндерді табу оңай емес. Орман ішінде, өзен үстінде өзгені іздеймін деп, түрлі қауіп-қатермен бетпе-бет келмесің әкім кепіл. Құтқарушы волонтерлерді даярлаудың маңызы осындай да білінеді. Где ребята получат профессиональные навыки. Қолда бар дүниелермен алғашқы медициналық көмек көрсету, қарапайым рациямен байланысқа шыға білу, тұрған жерді бағдарлай алу. Құтқарушылар бізге осындай қарапайым жаттығулардан бастап, суда құтқару, іздестіру, жарға өрмелеу секілді әдіс тәсілдерді үйрететін болады. Мәселен, биыл қызылордалық еріктілер төтенше жағдай мамандарымен бірге 10-нан астам түрлі іздестіру шарасына қатысқан. Көктемгі су тасқыны кезінде құм толтырған қаптармен бөгет жасауға атсалысты. Сондай-ақ жаз айларында суда шомылу және өрт қауіпсіздігін ескерту акцияларына үлес қосқан. Аккуратно, аккуратно, аспай, аспай жүресің. Қызылорда облысындағы жоғары және орта арнаулы оқу орындарында арнайы төтенше жағдайдың алдын алу мақсатындағы мамандықтар бар. Сол мамандықтың жастарын осы үміт бағытына біз тіркеу отырып, қазіргі таңда сол бағыттағы азаматтар өзі практика есебінде қазіргі таңда волонтер бола тұра үйреніп жатыр. Халқымызда ежелден бар асар жасау, жылу жинау, ерулік беру секілді ізгі дәстүрлер бүгінде мәнін жоғалтқан жоқ. Тіпті соңғы жылдары қоғамға пайдалы іс жасауға ниетті. Сыр бойлықтардың қатары көбейіп, деңгейі жоғарылаған. Бұл енді 15 жылдан бастап Қызылорда қаласында қоғамдық фонд құрылған волонтерлар. Бұлар ең бірінші болып осы республикада қаз құтқару халықаралық жаттығуға қатысты. Сонда өздерін көрсетіп, өте үлкен баға алды. Құтқарушыларға тән түрлі жаттығуларды меңгеріп, өзенде еске кесу еріктілердің еріккеннен атқарып жүрген шаруасы емес. Апат айтып келмейді. Су мен от тілсіз жау. Ал бұл өрендер қысылтаяң сәттерде әрдайым қол үшін созуға даяр қаһармандар. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.